Барлықтарыңа сәлем. Эфирде Хит Бала бағдарламасы және мен Марат, қызым Амина. Сәлем. Сәлем. Сұрақ, жауап. Бала тәрбиесімен үйде кім айналысады? Қол тигенше бәріміз үлесімізді қосамыз. Үйде және ұлым бар, үлкен ұлым. Оны енді еркек тәрбие спортқа береміз, тренировка сабағына қатты көңіл бөлеміз. Негізі мамасы тоже тәрбие береді. Бірақ мен көбірек беремін деп ойласам болады, потому что ответственность больше на мне лежит. Бала тәрбиесіндегі басты үш қағида. Баланы еркелетпеу керек, қатты еркелетпеу керек. Өйткені еркелеткен адам, кішкентай кезінен еркелеп өскен, ол қоғамға шыққан кезде ол жерде де еркелеуі мүмкін. А оны еркелікті әртүрлі адамдар болғаннан кейін қоғам деген қиын болады. Ол барлығы үйіндегідей болса, мысалы, ол ана жаққа еркелесе, ол дұрыс түсінбеуі мүмкін. Сонымен адамдар ренжіс пайда болады. Осыны еркелетпеуді, қатты еркелетпеуді мен өзім басты қағида деп есептеймін. Одан бөлек жаңағы ұлға ұлша тәрбие беру керек, қызға қыздың тәрбиесін. Енді бізде өзіміз семьяда ұлдарымыз бәріміз. Қызға енді өзіміздің мынау тұңғыш қызымыз, апасының еркетайы, тұңғыш және вот единственный немересі. Енді қызға мағынасы көп көңіл бөледі. Қыз қызша тәрбие. Енді кішкене біздің еркек кіші болғаннан кейін кішкене қатты еркек шора болып кетпесін деп анасының тәрбиесін берген дұрыс деп ойлаймын. Үшінші қағида дисциплина дейді ғой жаңағы. Семьяда өзінің порядок болу керек. Уақытында жатып, сабағын уақытында оқып, ответственность, жауапкершілік. Сол өзіміздің қағида, жауапкершілік. Мысалы, бір тапсырма берді ме мектепте, соны уақытында орындау керек. Балаларыңызға қаншалықты уақыт бөле аласыз? Балаға былай санап көрмептік. Негізі ол өзіңнің перзентің болғаннан кейін сен жауапкершісің оның болашағына, оқуына, жүріс-тұрысына, кейін ішіп-жеуіне, бәріне жауап беретін ата-ана болған соң, қолың босады ма, міндетті түрде бірінші уақытыңды отбасыңа бөлесің. Ол деген біздің парызымыз. Әкен балаға мүмкіндігінше уақытыңды бөліп, соның жаңағы тәрбиесімен айналысу, ол барлық еркек адамның, әйел адамның парызы. Баланың дамуына ойыншықтың әсері бар ма? Әрине, ойыншықтың әсері бар. Өйткені мынау кішкентай кезде бала туған кезде балаға барлығы розовый цвет дейді ғой, разноцветный. Ол потому что черный, белый, қара, ақ бар екенін білмейді ол бала. 3-4 жаста бала цветпен жаңағы көзі қатты жаңағы соған тартымды болады. Жаңағы кішкентай балдар разноцветный игрушканы ойлайды ғой, психология. Сол цветті қарап ол барлық өмірде оларға как бы жизнь в розовом цвете. Оны міндетті түрде беру керек, өйткені баланың дамуына жақсы. Өйткені өскен сайын ол цветтер алыстай береді балада. Өйткені өмірдің жаңағы ақ қарасын дегендей жаңағы анау розовый цвет кете береді екен алыстап. Сол үшін баланың, как говорится, не воруй у ребенка детство дейді ғой. Балаға әр уақытын, әр жасына өзіне бір жаңағы ойыншықтан басталады бәрі өмірі. Ойыншықтарды қай жерден сатып аласыз? Негізі балаға ұнаған ойыншықтар біз алып беруге, ренжітпеуге тырысамыз. Жақында бір кукла алып бердік, қандай сенің гусь бар ғой мынандай? Уточка лалафан-фан. А, уточка лалафан-фан деген бар екен ғой. Соны алып бердік, соны ұйықтайды қазір. Сол сияқты таңдамаймыз негізі. Ұнады ма, сол ойыншықты алып беруге тырысамыз. Ойыншықтың сапасына қарайсыз ба, әлде ақшасына ма? Міндетті түрде сапасына да қарайсың ғой. Өйткені қазір баяғыда бір нелер болды ғой, бір некачественный ойыншықтар болды. Шет жақта жасалған жаңағы елдің аты айтпай ақ қояйын, барахолкада көп болды ғой. Бір ойнайсың бұзылып қалады, сосын бір сұлықтар кетті ғой жаңағы. Ішінде бір жаман нелер бар, бір зиян балаға, содан кейін қорқып қалып сапасына қарайсың ғой әрине. Бағасына да қарайсың, өйткені бір ойыншықтар болады 200 мың, 300 мың дейді мысалы. Тоже қарайсың, сондай ойыншықтарды қараған кезде ақшам болған кезде алып беремін ғой, ренжіме деп кішкене арзандау іздейсің. Енді ол бәрінде баршылық қой, оны скрывать ететін ештеңесі жоқ. Мүмкіндік болғанша, конечно, аямайсың ғой. Ойыншықтың сапасын қалай тексеруге болады? Енді оны қалай айтсам екен, ол сапасы көрініп тұрады ғой. Мысалы мынау басып көрсең, мысалы қатты прочный, да? Мысалы мына жер сынбайды, не болтается, жатымен цветі, краскасынен қарайсың мысалы. Біреулер
слишком нашишенный, жаңа, су тесе бейтіп, ағып, бірден ағып, сапасыз жасылған ойыншықтар білініп тұрады өзі. Мысалы, мұна сапалы екен көрініп тұр, мысалы, мен ағырында. Робот. Робот та сапалы, мысалы. Иә, сапалы. Кәдімде, жаңа, бинты накрученный плотно дейді ғой. Солай қарай мен өзім негізі. Мынау қытайша жеңіл болады. Неған кезде сапасы бекітілетін кішкене салмағы болады. Мен өзім солай қараймын. Балалық шақтан есте қалған ойыншығыңыз? Балалық шақтан менің бір мен болды. Мынандай мотылек деген кезінде Советский Союзда өкіметінде не болған коляска. Ол деген прочный, ол деген өте қымбат болған. Бұлай ашылған кезде жаңағы несі баллондар қалың. Сонымен 1400-ға дейін кішкентай кезінде есін соны былай ашып самокат сияқты айдайды. Соны былай складной ғой, склада тілесіне горкадан түсесін жаңа таудан да. 1400-ға дейін соны ойнадым мен. Сол ойыншығым есімде да, мотылек деген. Әкем алып берген оны. Бірге ойнайық. Алекс есімді кейіпкер қай мультфильмде бар? Мадагаскар. Екі үй жануарын сөйлеткен қазақша мультфильм. Мезі, ой. Теке. Қошқармен теке. Теке дейді ғой, айтпақшы, ой. Ойланып өткенсің ғой. Слайм деген не? Слайм деген ол ашин ойыншық. Он банкаға салады, сол где-то кішкентай балалар соны алып, ойнайды бетіп. Слайм дейді, антистресс дейді. Антистресс, я біле дегенсің ғой. Соны алып беш деп бір жылдай соны слайм, үйдің бәрі слайм болып кеткен ғой. Вайнер деген кім? Вайн деген мысалы сен өзің бір видео түсіргің келді, бірақ сен оны бір жалдап арнайы емес, өзің бар, өзің маленький бір какой-то жаңа дүниеңді, соны соцсеть, Инстаграм, Фейсбук, Твиттер. Түсіресің да, саласың? Иә, саласың. Өзіңнің кішігірім жаңағы произведениеңді, авторский видеоны вайн деймін. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Моана. Моана, молодец. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Ну просто мультфильм. А, Семейка Крутс. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? О, бұны бұл знаменитый мультик. Сен көрмегенсің ба? Мен айта аламын. Білесің ба? Сен қараш. Мына деген мен ең любимый мультигім болған біз екенбіз. Чип и Дейл деген. Йо, барлықтарыңмен білетін шығарсыңдар. Ол деген хит болған кезін. Мен бұның бір сериясын, каждый сериясын мен кезін мультик мынау. Сен осы мультик көр дегенде бұл, ой дейді. Көрсете алмадым, ну погоди да көрсете алмадым. Бұларға қызық емес, басқаша. Ну погоди де мен көрдім. Мына Чип и Дейлді көрмегенсің ба? Чип и Дейл деген біздің кезіміздегі керемет мультик бұл. О, Дисней шығарған, о, хит болған бұл. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Бұл аниме Наруто. Мен көрмеймін ше, мен маған көреді, соны білемін. Бірет көргенмін, деді 60 серия көрген бұл санда ба. Мына фотода қандай мультфильм көрсетілген? Оо, бұл деген Король Лев емес пе? Это, как там, жануарлар туралы жағанғаны болды ғой, Мадагаскар. А, ем, басе, Мадагаскар, үйде пастерін бетті бетті. Аты Мадагаскар екен ғой. Молодец. Бала, тілі, бал. Аминаның сүйікті тағамы. Күрішті жақсы көреді, күрішті. Бірақ етін жемейді. Ет жегіземіз оны. Жем дейді, бірақ жей алмайды. Өзі тәттіден бе деп ойлаймын мен оны. Тәтті көп жеп қояды, бірақ тәттінің көкесін танытады. Менің сүйікті тағамым ол спагетти ақ соуспен, сол мама күнінде әзірлеп береді, сол мен жеймін, до конца өтіремін. Аминаның сүйікті ойыншығы. Куклаларды жақсы көреді. Барбиді жақсы көретін, қазір мынандай бір уткі бір дегенге көшті. Сүйікті ойыншығым ол такі уточкалар, сондай мягкий плюшевый игрушкалар, сол түнде олармен ұйықтаймын. Аминаның сүйікті мультфильмі. Золушканы таңдағанын білем. Соңғы осы 3 күн бұрын Золушканы көрдім деп. Мадагаскар болатын, Шрек болатын, Эльза болатын. Аминаның сүйікті ертегісі. Малефисентаны көреді, жақсы көреді ғой деймін. Малефисентаны жақсы көреді. О, Золушка. Аминаның сүйікті түсі. Сарғыш светтерді жақсы көреді. Фиолетовый и розовый. Аминаның ең тәтті сөзі. Мен әкешім дейді кейде, кейде папа дейді. Ана шығар сол. Ана ғой енді балаға.
Аминаның үйдегі жақын досы. Класстастары бар жақсы подружка. Аттарын бұнтым, группа создавать еткен, өзі араласып тұрады. Сол подружкалар ғой деймін, подружкасы. Олар мен просто подружкалар, үйде келмейін, просто ашет сәтем. Аминаның көп тыңдайтын әні. Комета деген. Потом тағы кімді жақсы көреді анау. На-на-на-най-на-на-най-на-на-най-на-най деген бар ғой. Салтыковтың өлені соны жақында сомам прям бір апта телефонды ойнап тыңдап жүрді. Сосын тағы бір өлең бар, российский бір певицаныкы, соны қояды, үш өлең тыңдайды постоянно. Мен білімше. Белая ночь опустилась, как облака, ветер катает на юной Литве. Слышу знакомую речь, его облик мой, ну почему это только в сне? Аминаның ең көп айтатын сөзі. Маман қашан келеді? Часто употребляю, маман қашан келеді, осындай. Амина бос уақытын қалай өткізеді? Бос уақытын негізі гимнастика қатты 3 жасынан бергеміз. Қазір мұғалім өкінішке орай ауысып, школасы ауысып кетті. Бір 3-4 ай болды гимнастикасына бармай жүр. Соған бір күйінем. Жақсы бір гимнастикадан беретіміз деп жүрміз мұғалім. Енді қазір уақыт бөлетіні сабаққа көңіл бөліп жүр. Өйткені жаңа мектепке ауысқан екен, ол жерде ол талабы өте күшті гимназия болған соң. Математика жағынан. Қазір соны стараемся сабағына. 2-3 сағатты отырады сабағында. Сосын соткаға шықылай береді, бір мультик көреді соны. Соман өзі бір демалады сөйтіп. Уақытын солай өткізеді қазір әзірге. Телевизор иногда көрем, иногда мамамен, иногда папамен, иногда ағаммен киноларға сол қыдырам. Иногда просто телефон көріп жата берем. Менің отбасым. Біз Амина екеміз, менің отбасым тақырыбында сурет саламыз. Қанеке, кеттік. Біздің отбасымыз. Бұл менің мамам, бұл менің ағам, бұл менің папам, бұл біздің көлігіміз, бұл біздің үйіміз, бұл біздің ағашымыз, бұл біздің кішігіміз. Мен отбасымды жақсы көрем. Нау жамбырымда бұлттар, бұлттар күнді жауыстады. Сіздермен болған мен Марат Абдуллаев және қызым Амина. Сау болыңыздар. Пока. Хит бала.